Опять вот возможность. Только начинает Еркебулан. Уақыт келген сияқты. Баха, бастасақ, бастайық. Бұрынғы төбелестерді ұмытыңдар, біз сендерге жаңа формат әкеле жатырмыз. Бақытжан YouTube каналында жаңа лига, Шайқас Файтинг. Егер сен де осы Шайқас Файтингтің жалғасы болғың келсе, бізге отборға заявка жібер. Шайқас Файтингтің боецтері, жаңа боецтар, жаңа конфликттер, өте ерекше ережеде болады бойлар. Әркімде шанс бар, сенде де шанс көп. Құрметті серіктестер, бізбен жұмыс істегілеріңіз келсе, Шайқас Файтингтің инстаграмына жазыңыздар. Сіздермен бірінші болып серіктес болайық. Иә, ақылдасайық, сөйлесейік, көрейік. А бізден шоу күтіңдер. Қазақстанда болмаған ережелі Шайқас Файтинг.